Биыл белгілі сатирик жазушы, журналист Сақтапберген Әлжігіптің туғанына 100 жыл. Сатира сардарының мерейтойы құрметіне облыс орталығында таңдық кеш ұйымдастырылды. Еңбек жолын облыстық Ленин жолы газетінде бастап, бар ғұмырын журналистика саласына арнаған шығармашылық иесі Ара журналында ұзақ жылдар жауапты хатшы әрі бас редактор қызметтерін абыроймен атқарды. Сақтапберген Әлжігіптің әр жылдары «Мен кеттім су түбіне, тағы да кім бар» деген әзілсіқақ филетон кітаптары жарық көрді. Қалжыңның қара қазанына ас қайнатып, кейіпкерін шоққа шыжғыратын қалам иесі сонысымен де қуатты, қаһарлы болатын. Сырбаз бір қалыпты, артық сөз жоқ. Алақандай ғана мына Комсомолдың қызыл жарма деген ауылдан ғана шыққан жігіт қой. Жазу шеберлігі сатирадан көрінді. Сатира деген жанр өзі бір оңай жанр емес. Сатираның негізін қалаған сонау Сейділда Төлешов, Бейімбет Майлиндер, Асқар Тоғымағанбет тұрып оған солардың ізін қуа, бұл кісі де сол сатираға бел буды. Сатирик қоғамның санитары, бұл кәдімгі келденін кеселдерді, болмайтын оқиғаларды, келеңсіз құбылыстардың бәрін өзі қаламмен әшкерлейді адамдар сатирик. Мұны қазақ сатирасының шаңырағын биіктеткен, қазақ шаңырағының мәртебесін биіктеткен, қазақ сатирасының кәдімгі көркем дәрежесін биікке көтеріп кеткен Сақтапберген Әлжігіп. Сақтапберген Әлжігіп Ара журналын басқарған тұста 5 бірдей министр қызметімен қош айтысыпты. Осы бір ғана дерек журналдың оған редакторлық еткен қаламгерлердің қарымын Араның адымын аңғартса керек. 2008 жылы Сырдария кітапханасы сериясынан Сақтапберген Әлжігіптің 400 беттен асатын шығармалары басылып шықты. Автордың сықақ әңгімелері қоғамдағы құбылыстарды, келеңсіз оқиғаларды сын садағын әлсе, очерктері адами қасиеттер мен құндылықтарды көркем тілмен бейнелейді. 1977-1982 жылдары КазГУ-дың журналистика факультетінде оқыдым. Сол кездері ағайды біз жиі көрдік. Өйткені студенттер сол кезде өзінің шығармаларын газет журналдарға басу үшін баспаларға сондай ақ газет редакцияларына жиі баратынбыз. Қазақстан жазушылар одағына жиі бас сұғатынбыз. Сол кез және де журналистика факультетінің студенттерімен белгілі қаламгерлерді жиі-жиі кездестіріп отыратын. Сондай үлкен жиындарда Сақтапберген атамызбенен біз кездесіп, сұхбаттасып, ойын, пікірін тыңдайтынбыз. Сақтапберген атамыздың шығармалары кейінгі ұрпаққа үлкен мұра болып жетеді деген ойдамын. Өйткені Қазақстан жазушылар одағы да осындай белгілі өмірден өтіп кеткен қаламгерлерінің шығармаларын қайтадан топтастырып, жинақтап шығаруға қазіргі кезде мұрындық болып отыр. Жұрт киіп жатқан қымызды ішікті әпесең, арқамнан түсіп қала деймісің? Әпер соны. Оспанның қисық аяқ ши мойын қатында киіп жүр ғой. Шын әпергің келеді екен, жұрттың еркегі сияқты базаларға бар. Бар жерінен звонда былай. Әжеге сыбаға сықақ әңгімесі қаламгердің құнды туындыларының бірі. Сақтапберген Әлжігіп атындағы нөмір 144-ші мектеп оқушылары орындаған қойылым көптің көңілінен шықты. Кеш барысында Сақтапберген Әлжігіптің есімін еленген ұлағатты білім ордасының ардагер ұстаздары мен зиялы қауым есті естеліктер айтып, дәстүрлі өнер өкілдері әнінен шашу шашты. Кейбендеп жүріп күнделеп, көп жайдау көзге елмедік, жар сұйып бала өсіріп, шау тартқан шақтай білмедік. Сонымен қатар кеш қатысушылары кітапхана қорынан дайындалған Сақтапберген Әлжігіптің өмірі мен шығармашылығына арналған кітап көрмесін тамашалады. Асқар Тәжиев, Сырым Өтеген, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.